Саламатсыздар ма? Саламатсың ба, Дана? Саламатсыз ба? Мен саған жұмбақ жасырайыншы, сен жауабын тап. Жалт-жұлт еткен, жырғадан өткен. Ол не деп ойлайсың? Су. Дұрыс айтасың. Су өте қызықты зерттеу нысаны. Өйткені оның қасиеттері нағыз сиқырға ұқсайды. Мінекей, суды қарайықшы. Иісі бар ма екен? Иісі жоқ. Дәмі бар ма екен? Дәмі де жоқ. Түсі бар ма екен? Түсі де жоқ. Да? Суды енді біздер ұстаймыз ба? Ұстай аламыз ба? Жоқ, ұстай алмаймыз. Бірақ ол деген, су деген ағып кетеді ұстасақ. Бірақ біздер суды мұз қылып қатырып қойсақ, оны ұстай аламыз ба біздер? Мұзды ұстай аламыз. Ол қандай болады? Салқын болады. Бірақ біздер оны ұстай аламыз. Дұрыс айтасың. Біздер жаңа ойыншықтарды ала қой. Міне түрлі түсті ойыншықтарды ала қой. Сосын міне асықты ала қой. Асықты ұстай қой. Міне ұстап қарашы. Қайсысы ауыр деп ойлайсың? Ойыншықтар ма әлде асық па? Қайсысы ауыр? Асық. Асық ауыр, сен қолыңмен ұстап қара. Егер де міне қара, жеңіл ойыншықтарды жіберсек, ойыншықтар не істеп жатыр? Жүзіп жатыр. Су бетінде қалқып жүр. А егер ауыр асықтарды салсақ, не істеді асықтар? Батып кетті. Жеңіл заттар су бетінде қалқып жүреді. Ауыр заттар не істейді? Батып кетеді. Дұрыс айтасың. Енді кем мынандағына қара. Су біздер айттық, түсі жоқ деп. Бірақ мінекей қылқаламды ала қой. Егер де біздер суға салып, міне бояуларды суға салса, су не істейді? Судың бояуы шығады да. Мінекей қара, мен жасыл алдым және көк алдым. Бір суым жасыл болып кетті, міне бір бөтелкедегі суым. Біреу көк болып кетті. Сен қандай түстер алдың? Дана, сен қандай түс алдың? Сары алдың, сосын қандай тағы түс алдың? Қызыл түс алдың, да? Дұрыс шықпай жатыр ма? Мінекей көбірек ал. Сонда суың сенің қандай болады? Қызыл болады. Дұрыс айтасың. Бұл сиқырға ұқсай ма? Я түсі жоқ болды да, енді түрлі түсті болып кетті. Енді қара мынандай суға көпіршік қосып, сабын қосып, трубочканы алып, біздер ойында ойнауға болады. Не істейміз? Не болып шығып? Не болды? Көпіршіктер шықты. Көпіршіктерді де бояуға болады екен. Мінекей қараш, егер де біздер мына суды сарыға боясақ, көпіршіктеріміз қандай болады? Сары болады, сары түсті болады. Иә, сосын тағы да мінекей қара. Су, сосын мінекей мынау бізде саз топырақ. Соны иә, егер де міне қараш, бізде міне қара таста мынау салсақ, топырақты сосын жақсылап шайқасақ, топыраққа не болып кетті? Еріп кетті суға. Суға топырақ еріп кетті. Дұрыс айтасың. Дана, су бізге не үшін қажет? Қалай ойлайсың? Әдемі болу үшін, сосын гүлдерге су құю үшін, сосын біздер жуыну үшін да, жазда суға түсу үшін. Су тіршілік көзі. Ол бізге үнемі қажет. Зерттеу ұнады ма саған, Дана? Иә. Рахмет саған. Сау болыңыздар.